Сәлем достым, менің есімім Кетрин. Бүгін мен сіздерге өзімнің ерекше әрі қызық оқиғамды айтып бергім келеді. Себебі басынан өткеннің барлығы бір адам үшін өте ауыр. Менің өзгелерден ерекшелігім ашық алаңдардан қорқамын. Клаустрофобия туралы барлықтарыңыз естіген боласыздар. Тар жерлерге, ғимараттарға деген болатын қорқыныш. Бірақ көбіңіз дәл сол клаустрофобияға қарама-қарсы қорқыныштың бар екенін білмейсіздер. Агорафобия. Бұл керісінше адамның үлкен бөлме, ғимарат, ашық қалған есік, жалпы көп ашық алаңы бар жерлерден қорқуы. Клаустрофобиядан тар жерлерге жолама арқылы құтылуға болса, бұл қулық менің фобияма өтпейді. Не дегенмен ол әр қадамда күнде аңдып тұрады. Бала кезімде ешқандай ерекшелік болмаған. Мен үлкен жазықтарда, жағалауларда қыдырып, ойнап жүре беретінмін. Үлкен ойын алаңдарын жаным сүйетін. Сол кездер менің тіпті кең көшелердің өзін көргенде үлкен қобалжуға түсетінімді ешкім болжамағанда. Ең алғашқы ұстамам шамамен 1 жыл бұрын болды. Агорафобия туралы бірінші рет естідім. Дәл сол күні мен анаммен біршама киім алуға сауда орталығына бардым. Тек ол емес, дәмді тамақ ішіп, көңіл көтергім келді. Біз сауда орталығына барып, көптеген дүкен аралап, орталық алаңға шықтық. Сауда орталықтардың алдында болатын су бұрқағы бар алаң туралы айтпасам да түсінікті шығар. Дәл сол кезде алдағы сұмдықтың белгілері біліне бастады. Бірақ секундта мен үрейлене қалдым. Орнымнан қозғала алмай, аяғым байланғандай тұрып қалдым. Анам бұны байқап мен шақырды. Бірақ мен оны естімедім. Сыртымнан мүмкін сабырлы болып көрінген шығармын. Бірақ ішімдегі алай-дүлейді айтып жеткізу мүмкін емес еді. Ал балаң, тоқтаусыз қозғалып жүрген көпшілік, биік төбелер. Мен өзімді үстімнен біреу келіп басып тұрғандай сезіндім. Көзім бұлдырап, еден жоқ болып кетті. Ал соңында талып қалдым. Көзімді аша сала, сол сауда орталығында орындықта жатқанымды ұқтым. Жан жағымда адам көп. Егер де сіздер мен есімді толық жиып, көпшілікке күлімдеп, ары қарай сауда жасауға кетті деп ойласаңыз, қателесесіз. Ояна сала үлкен ғимарат пен көпшілікті. Әсіресе маған үңіліп тұрғанын көргенде, талмам одан сайын ушығып кетті. Бұл жолы есімнен танған жоқпын. Сонда да басқа да белгілердің де тосынсый екендігін ұқтым. Жүрегім қатты шаншып, денемді тер басып, дем алуым қиындады. Ал құлағымда жағымсыз үн тұрып алды. Сол күйде үйге жеткенше болдым. Тек бөлмеме келгенде жеңілдей бастадым. Әрине, біз оны агорафобия деп ойлаған жоқпыз. Жай ғана шаршау деп қабылдадық. Оған қоса мен үйде өзімді өте жақсы сезіндім. Бірақ бұл аптасына 2-ші, тіпті 3-ші рет қайталанғанда біз алаңдай бастадық. Айтып түсіндіре алмайтын қорқыныш мені үйден басқа жердің барлығында аңдыды. Бір айдан кейін дәрігерлерге қаралдым. Олар менің сараптамаларымды қарап, бірдеңе жазып, есептеп, бірақ нақты диагноз қоя алмады. Мені психологқа жіберді. Бірақ мен психотерапияның маған көмектесетініне сенбедім. Сонда да бардым. Бір қызығы, психолог бұл шырмауды шеше алған жалғыз адам. Ол менің қорқынышты талмамның қалай ұстап қалатыны туралы бірнеше сағаттық баяндауымды тыңдады. Соңында шамамен диагноз қоя алатынын айтты. Талмалар мен қорқыныштан шаршағаным сонша, нақты немен ауыратынымды білемін деген үміт пайда болды. Дәл сол күні мен агорафобия терминін алғаш рет естідім. Психолог бұған ұшыраған жандардың үлкен жерлерде өздерін қауіпсіздікте сезіне алмайтындығын айтты. Диагнозымды білгенім әрине қуантты, бірақ маған оның ешқандай пайдасы болмады. Керісінше ұстамаларым көбейе бастады. Жақын арада мен үйден шығудан қалдым. Тіпті мектепті де ұмытуға тура келді. Жеке оқуға көштім. Анамен көп дәрігерлерді араладым. Солардың арасында тек біреу ғана ем жазып бере алды. Маған аптасына бірнеше рет психотерапевтке келіп, арасында тыныштандыратын дәрі қабылдауым керек болды. Мен осының маған шипа беріп, кішкене болсын көмектесетініне сендім.